Ішкі саясаттың өзекті мәселелері Өскеменде осындай тақырыпта республикалық семинар өттім. Шара мақсаты аталған саладағы шығыс қазақстандықтардың іс-тәжірибесін жаңа бастамаларын өзге облыстармен бөлісуді көздейді. Семинар мәдениет және спорт министрлігінің ұйытқы болуымен өткізілді. Әр өңір өзінше отау болғанымен оқшауланған жұмыс нәтиже бермейді. Сондықтан ел өңірінен жиналған сала мамандары бірлесе тізе қосып, бір-бірімен тәжірибе алмасуға ниетті. Техникалық мүмкіншіліктері өте жоғары екен. Соны жаңа жан-жақты қарап, талқылап, жаңа бізде өзіміз өңірімізде жетілдіру жолын қараймыз. Семинар барысында түрлі тренинг ұйымдастырылды, сұхбат алаңы құрылды, одан кейін меймандар талдау және болжау институтының құрамындағы облыстық ақпараттық орталықтың қызметімен танысты. Бұл жерде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін ақпараттандырудың жедел түрі жұмыс істейді. Заманауи құрал жабдықпен қамтамасыз етілген орталық автоматты жүйеде сараптама жасауды қолға алған. Әр регионның өз тәсілі бар, жұмыстың өз ерекшелігі бар. Осындай семинарларда бір-бірімізбен сұхбаттасқанда біз көп нәрсе бір-бірімізден үйренеміз. Сондықтан бұндай семинарлар керек. Өңірдегі өзекті мәселелер қоғамдық кеңестің назарынан тыс қалмайды. Облыс аумағындағы үкіметтік емес ұйымдар мен саяси партия мүшелері аймақтағы экология, медицина, білім сынды түйткілді мәселелерді арнайы кеңесте көтерді. Қазақстандағы тыныштық пен татулық көпке үлгі. Осындай шаралар ел мерейін одан ары өсіреді, дейді ұйымдастырушылар. Зәуре Елдартқызы, Аслан Төлепов, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен.